Assalamu alaikum, kazak eli armısızdar, barmısızdar, kadırmende dostlar. Osu virustun belin alğanına sebepti biz birgemiz bağdarlaması ayasında Karaganda kalası Kalibay Jatov atındağı konsertik birlestiktin arka sazı folklorlık ansamblinin sıbızgışısı men Sönüm Altay aldarınızga tikele efirde şıgıp orınmın. Orındalatın şarmam halk küyü köpbesti, kabıl alıñızdar. Шығармамды ойламастан бұрын өзіңізбен осы күйдің тарихы туралы сәл мағлұмат бере кеткенді жөн көріп отырмын. Алдымызда ойнайтын күй Балжыңгер күйі. Бұның тарихын айтатын болсақ, баяғыда қазақ пен Ұранхай деген екі ел бір жерді қазақтың Арқакөл, Марқакөл деген жерлерін мекендеген дейді. Сонда Балжың деген жігіт өзінің серілігімен елге танымал болса, оның астындағы кер аты өзінің жүйріктігімен елге танымал болған деседі. Бір күндері үлкен бір ойын сауық кештерінде әлгі жігіт бір қазақтың қызына келіп, ісмердігінші қызына келіп серт байласқан екен. Егер де сен өзіңдің шеберлігіңді маған көрсетіп, өзің бір оқалы шапан тік, сол уақытта мен Марқакөлді айналып шауып келейін деген екен. Қыз келісіпті. Егер де мен осы уақытта белгіленген жерге жете алмасам, онда мен саған астындағы кер атымды сыйлаймын дейді. Ал егер сен өзіңнің шапаныңды тігіп үлгермесең, онда екеуміз қосыламыз деген екен. Содан кейін жаңағы Балжың деген жігіт кер атына мініп Марқакөлді айналып шаба жөнеледі. Қыз қолына қайшысын алып шапанын тіге бастайды. Белгіленген уақытта алыстан құстай ұшып, жұлдыздай ағып, Балжың жігіт өзінің кер атымен мәреге жеткен кезде, әлгі қыз тігіп отқан шапанының соңғы түймесін тігіп үлгермей қалған екен деседі. Сондықтан қыз жеңіліп, мойындап, сертінде тұрып, екеуі қосылып, 30 күн ойын, 40 күн тойын жасап, екеуі қосылған екен. Осы аңыздарға байланысты халық ішінде Балжыңгер деген күй кең тараған. Осы Кәлек Құмақайұлынан жеткен халық күйі Балжыңгерді қабыл алыңыздар. Thank you.
Bizde осы вакытта елімізде белең алып атқан осы вирустың вақтында өздеріңізді сақтап, үйде отырып, сақтандыру шараларын жасап атқан адамдарға көмек ретінде бір-бірімізге жәрдемдескенін сұраймыз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Осы пирамид эфирде өзімізбен, бізбен бірге болғандарыңызға көп-көп рахмет. Жақсы күндерде жолыққанша аман сау болайық.